Россияны Крал телевидениесинде карача тилде жаңылыклан заманы келди. Бүгүн Барасулук кулунун 20-сы. Черкескеде эмиги жашыланы сайла арыктыла. Ол сыйлат хаты ишли болдурга излеген 150 жаш барды. Дагы да була жаңылыкларыны тежейбиз. Улу Казан Лабла Чариш пристанелде хорламны 71 жылдыгы була карачайны жаңыруу күнүн белгиледиле. Зеленчук станциядегі жаш адамланы 1-2 сағатқа интернет басат салсетледен айырып, наркомания бұл терроризмні аман болғанын айттыла. Жаға елде осабиле 12-ші өмірінің тарихіне сеніп, мамчуланы дина жазған аланны батханы деген пьесаны сахнаға салғандыла. Енді бөмді башқа жаңылықлан сүнін толырақ, студияда Қорқмазаны Руслан, иңрашқы болсын, біз ішілейбіз, ачық эфирде. Черкескеде, Черкес 150-ші шақар болғанды. Аны ічі бұла Хорламны 71 жылығына аталған мешіна марш өткен. Бүгін республикан аралықта Хорламны байрағыны копиясы жайылғанды. Ол бегулды байрақты 204 км. Өмірлік отыны қатында қазауатта жан бергенлені ескерділе. Ары дереуа, мешіна марш Қарачай районы үсіп өткенді. Анда ветеранлаға бүсірі сөзлен айттыла, жаш төлігеуі көп милетлі совет халқының жігітлігін үсімнен, емді ол хорламны тарих батыны бізде мағанасын черттіле. Халқы арасы мешіна марш жұрты бұзыны 5 жерінде башланғанды. Севастополь, Брест, Архангельс, Дербент, емді ұзақ шарта Орус, Айрамкан. Бұл марш Владимир шахарда тамамланықты. Пристанельде о хорламны 71 жылығына атал хазырланғанды етіп байрамлап та башланғандылы. Құрмалығы Чариш сауғала. Олулы хорламға Эмда Карачайны жаңыру күні аталған Куанчтан Джан Көзаны Мединаны репортажы. Қашында Қарачай милет жерчілік ла малчылық ба күрешіп келеді. Қарачай қойла атла саулай дүнияға белгеледілі. Калхозла, совхозла болған заманда малда көп еді, берекет та бар еді. Қызыл партизан деген ұлы калхозға 4 ел кіреді. Пристань, Привольный, Николаевка, Эмда, Знаменка. Бүгін ол калхозның жетішімлерін еске ала, пристань еліні оңлы жашлары Қарачайны жаңыру күніне Эмда ұлы хорламны 71 жылығына атап ұлы байрам еттілі. Ат чаришли, милет спорт ойлула, Скандербек, колта шату, эмда жаужипке өрлөө. Жиылгала бек куанып байрамны жаратқаларын таныта сөйлештіле. 9-cu mayda 3-cü mayğa hazırlana turabız. Açxamla buluşqan Layfallan Umar, Kaziliyani Hüseyin, sonra Özdelliyani Taymuraz. 3G salgan, açxamla da, atlamla da, mallamla da ala salgandı. Bayram kerti de Ariu Halda ötör üçün ullu ürüşün koşxan adamlanı biri, Halk Ciyiluğunu deputatı Layfallan Umar da bu özenlendi. Karaçay, Karaçay da pula, malla jaşaydı. Барысында лай көре бара ол, қараған қиының көргісті барыға. Аны бір қарайық, жаш адамлаға, қартылаға болушайық деп ұзап төте тұрамыз. Ем күшілісі таш атып қорыласын, ем күшілісі чабып қорыласын, осын, алға барсын милетін. Қызыл партизан калхозда көчкүнчүлүктөн кайтқалы урунган адамла Болатчыланы Чорабла Эбзеланы Ибрагим да бу байрамга бек кубангандылы. Азиядан келгенле булайга келгенбиз, иштеп турганбыз. İç bile çabuk, at çabuk da körgemiz, maşina bile de çabuk. Allah, köp türlü zatında partizanda yetip turgan biz. Ayende bir gün ava kesimiz de kartırak babamız, iki de cürümeyi biz. Yani bir gün bula at çabarık diye gelende kuvanıp geliyem biz. Varsa da etken muratlarına kuvanç plajı etsin. Kuvanç plajı aylanık Allah ömür etsin. Чаришлиде 4 түрлі чабу болды. Бірінші 1200 метрге пристан елден алчакланы Банапартны аты келді. Екінші 1600 метрге Николаевкадан Батчаланы Сосланы 3 километр ұзылығы болған чабуда Заречниден Орусланы Смағылны ем ұзын 40 километрге уа Знаменкачы Лайпаллан Умарны атлары келділі. Күнні ұзағына қазалада құрмалықла қайнай, қуанч ойын барып тұрды. Жан көзлені Медина Тоқланы Рашид жаңылықла пристанел. Енді политиканы үсіннен біріккен Россия партияның құрамында Қарачай Черкесиядан Қырал Думаға сайланырға үзілеген
кандидатланы атлар белгілі болғанды. Ала бұл адыла халқ жилуының депутаты Боташлан Расул, Бүтеу Россия халқ ворқының жергелі бөлімі тамандасы Геннадий Жданов, Карача-Черкесия Джамағат Палатаны басшысы Вера Молдаванова, Қырал Думаны депутатлары Михаил Старшинов, Тайрикенлан Ахмат, енді республикада пенсион фондын тамандасы Сүйіншілан Мұрат. Олары дәрі федерацияны советінде ішілген еді. Сүйіншілі депутат болуға негізілгенін үсінен біздің корреспондентіміз Ақбайлан Светланаға айтқанды. Почему вы приняли решение участвовать в выборной кампании? Происходят большие перемены. Страна ищет новый курс. Страна снова значима на международной арене. Экономический кризис очень серьезный, который сказался на уровне жизни наших людей. Поэтому каждый человек должен сейчас занимать активную гражданскую позицию. Алты кандидаттан сайлау тізімге кім кірлеген үсінне миллет ойымын білдірлікті. Бір айдан Карача-Черкесияда праймер зөтерікті. Республиканың жамағаты партияның құрамына кірмеселеді біріккен Россиядан кандидатланы сайларға болуқтула. Башқа жаңылықла. Карача-Черкесияның учреждениелеріне жаңа оборудование келтірілгенді. Емді врачла пациентлерін саулықларын қалдырға мадарлары көп болуқты. Өпкеге хава берген оборудование саулықны баша көргізімлерінде игі көргізеді. Он замещает легкое полностью. И датчики, все данные не дают, в общем, ребенку ухудшило состояние. И все время контролируется, ведется мониторинг. Мы обратились к главе республики, к председателю правительства республики. И из резервного фонда нам были выделены средства для приобретения этих аппаратов. Мы приобрели 3 аппарата. Один из них детский, который находится в детской реанимации, который находится на территории республиканской больницы. Один аппарат мы передали в Зеленчук, потому что в Зеленчукском районе острая проблема эта стояла. И третий аппарат поставлен в Хабецкой больнице в связи с тем, что на территории Хабецкой районной больницы находится сосудистый центр. Зеленчук районнан жаңылықла. Анда жаш төріні бір жерге жиып, терроризм бұл наркомания аман болғаны үстінен хапар айттыла. Аны үшін жаш адамланы 1-2 сатқа интернет бұл социал сетледен айырғанды еткен еділі. Чөтчалан Ахматның репортажы. Зеленчук районы ВДС-ны ветераларды Эмда Картланы советінің председателі Батчалан Білялыны жашы мұхатыны, басшылығы бұла 3-ші номерлі орта школын залында соқталаба түвеші болды. Бері Зеленчук сәнсені бүтеу де 5 школыны абадан класылада оқуалары, ұстазыла да келген әділі. Алан алында Қарачай Алан Халқ Жамағат Организациян Зеленчук районында тамадасы, МВДД-де Эмда районында Картланы советінің председателі Батчалан мұхат, Ата жұртқа кертілікні, патриотлықлы үшінін қапар айтты. Аны бұла қалмай игі қалге үренуге, арақы түтін наркотиктеге қатышмай оқып, терен бүлім ауға тұрмашығыз, деді. Аннан сонра орыс дүн құлықчы Карача-Черкес округының протоиереі Евгений Ступченный Зеленчук районы райыс имамы Мишелен Ансар Хаджида Сәбилебле ұшақ әттілі. Районда законы жорқын сақлаған орғаланы құлықшылары келтірген талай теле роликер амалықшыларла күрешіні полицияның құлықшылары қалай бардырғаларын үшінден қарадыла. Ақыл балық болмаған сәбилеріне законы жорқыны ұзған қаталарына қараған бөліміні тамадасы полицияның майоры Панчук Лина талай сәби жуапқа татырғаны да четті. Ақырында школының директоры Петрушкова Валентина Ивановна келгелеге мағаналы ұшақ әткелері үшін кесінің жүрек разылығында үлдірді. Бұл әткілген зат не затты? Атаңыз сүй, анаңыз сүй деп сәбіліге атағыз әткелінен шықмағыз, анағыз айтқаннан шықмағыз. Конституцияда жазылған не затты? Қыралыңыз сүй дейді, қыралға сиын дейді. О затлаға сиыны тұрсаң, о законға немеге жаңылық түрсе. Бізге аман затмек шайтмайды да, қартқа жашқа да. Зеленчук районында райыс имам Бичилен Ансар Хаджида сәбіліге амалық еткен гүнах болғанын білдірді. Экстремизм, терроризм дегенше милетімізге қиылық келтірген затлардан кері болуға керексін айтты. Сәбі аманны игіні аңлап башласа, сәбіге аманны игіні, гүнахны, суапны, халалны, харамны, аманны игіні Аллахны пайғамбарына танытыр, ол аталарынан аналарының бұршылағыды ойларында. O sebepten bir günlük yapıp layalık arasak bizim yaşamımızda o uzatla köbüsü etilmeyli.
Bugün sabiyle kestiler kestiler kalıp gittiler. Kestiler kestiler kalıp gittiler de. Bugünlükte internet de bize tabılgandı. Telefonla da bize tabılgandı. İçi dünyada kılınmasından toludu. Bulacı yılların sözsüz de pek ulu mağanası vardı. Anı sebeple başlanan muhat, milletlerine arasında şokluk, birikmeklik olsun deyip küreşedi. Kesin de veteran degen bütün Rusya jurnalının betinde basmalağandı. Anı üy biçesi Zuhra da polisiyanın mayorudu. İkisi de MVD'nin Zelenşik bölümünde 5 yarıklı işleydi. Sosyalan Ahmet Kazallan Salih Zelenşik üstense. Наркомания в терроризмге каршы сөзлөгү кече Карачайда төгөрөк столдады. Айтылды. Береже жылганга черткенден жаш төлү. Наркомания в терроризмге катышмас үчүн аны спортка, культурага, эмне дүйнө катыштырган шагыр этерге керекти. Ол себептен жетишимдери болгон жаш төлүнү да сыйлап аланыга мактау сөздөрүн айтырга тыйышылды. Аны үчүн болор, но Карачай Черкесияда эмиги жашыны сайларыктылам. 150 жаштан кимиги ким акыллы болганын көп турмай белгилүү болмокту. Бу куанчыны Ногай районунда этериктиле эмбиринчи. Эмиги жашка тыйышлы болор үчүн Ногай тилинде билирге керекти. Биздин корреспондентибиз Жанкөз Аны Мединага Карачайда Кобан району башчылары айтканынан Ногай Миллет бардырган конкурс белгилүүдү. Аны үчүн Карачайда Кобан районунда да бул айланы этерге керекти. Аман жашылардын үстүнөн да барды хабар. Бичесинде жашыла Ростов областтан келген ишчилерин жесирде тутуп алагайлык төлөмөйүн алагайлык төлөмөй жесирде туп тургандыла тышына ерге да унамайын. Жорук саклаучуларга бул хабар белгилүү болгондон соң жесирде тургандарды азатлагандыла, амалыкчыларды да туткандыла. На кошару случайно попал человек, который также работник, но он местный отсюда. И они под предлогом того, что необходимо позвонить своим родственникам, взяли у него телефон, дозвонились на службу 112. И оператору сообщили о том, что их против их воли содержат на кошаре, назвали место. Оператор, в свою очередь, сообщил уже в компетентные органы, то есть в управление ФСБ по нашей республике. И уже в ходе спецоперации эти люди были освобождены с этой кошары. В настоящее время они находятся у нас под защитой совместно с ФСБ, МВД. Мы занимаемся этим вопросом. Возбуждено уголовное дело по статье 126 уголовного кодекса, 127 часть 2 пункты АЖ. Уголовного кодекса Российской Федерации. Вот следственные действия продолжаются. Сейчас выясняются все обстоятельства и детали происшедшего. Энди культураны сүнне. Жагай элде Мамчуланы Динаны пьесасы Аланы Батханы сахнада салынды. Соқтала 12-ші өмірні тарихіне сеңіп, бек сейір көргізділе. Репортажымызға қарағыз. Жага элине культура үйүнө көп адам жыйылганды. Кичи Карачай районунун администрациясынын кулукчулары, ана тил ве литературадан устазлары Соктала элчиле келген эдили. Жыйылууну ана тил ве литературадан устазы Дудала Назарема кураганды. Былай мага берген Карачай тилге. Дина Тарьевнадан сура былай адамла аз болурла. Сөзү бле аңлатып, маганасын күчлүү салып. Бузатлага эс бөлген Дина Тарьевнага бек улуу ыраазылыгыбызды билдиребиз. Зарема кыска сөз айтып, Сокталага Карачай Черкес Республиканын халк поэти Мамчуланы Дина салган спектаклге карарга чакырды. Сахнада оюн башланырдан алга экранда элине сыйлы адамлары Соктала буш колуну табысып, бүгүнлүктө Москвада, Санкт-Петербург шаарларында баш билим алган жаш адамла Динаны Карачай деген поэмасынан үзүклө окудула. Көзү спектаклге жеткенинде сөзүнүн үсүнүн барлыгы ачык болду. Тарихибизде эң бушуулу күлөрүнүн бирини, алан каралыбызды дүйнөдөн тас болгонун үсүндөндү. Бу сейрлик оюн сагат чаклы бир заман барды. Трагедияны иги кыскартсала да, аны баш маганасы сюжети карачулага толуу ачык болду. Болгой адам барыбызды Аллах көбөтсүн. Аллаху таала Аллах дилибизди да мындан да игетип авторга спектаклини салганларга да көп жылы сөз айтып сүйлөштүлө. Кичи Карачай районунун администрациясынын башчысынын заместители Гынала Насият, Жагайылды Картланы советинин председатели Таукелланы Юсуф, Карачай алан халк организацияны районунун бөлүмүнүн тамадасы Өздөллен Аубекир, районунун окуу бөлүмүнүн тамадасы Тамбилени Аубекир эмда башкалар сүйлөштүлө. Терине узалып Карачайына ата бабабыздын тарихине узалып Karaşay degen söz mocalladan yere aitına tebrik etti. Malayın bizge açıklap gözü yer ettiler bir gün. İkincisi aytırım, ma bu
akılman sahibine getirim gelin. Sözcü, buraya oturup durgan sahiplere sahiptim de, biz oturup televizyarda milyon sonlu alıp durgan artistlerden esegiye kurulalım. Gelin ablamabla, değerli benim. Драматург Карачай Черкес Республиканы халк поэты Мамчуланы Дина бу ишни улуу маанасы болгонун чертти. Биз не кыйылмык көргөнсек да тилибизди тас этпегенбиз. Алайа 21-ci өмүрүндө залим өмүрүнө уруп келген дем толкунларында ана тилибизди тас этмес үчүн цивилизация бизди ана тилибизди коротуп миллеттигибизди үсүбүздөн алмаз үчүн ана тил үчүн күрөшүргө керек биз, аны сакларга керек биз, көзгүнчү бизче. Түбөшүүнү аягында оюнга кошулганла бу ашкы иш адамланы эслеринде калырча автор була суратка түштүле. Миллетибизни Фахмулу кызы Дина Чадамла көп болуп, биздин миллетибизни бай тарихи унутулук түлдү, чыгармачылык ишти жашарыкты. Халк ишлени Зумрат Бердилан Расул, Гитче Карачай райондан жаңылыкла. Карачаевскийде Фахмулу Сабили кол иште усталыкларын көргүздүлө. Чочалан Ахмат Арып барып былай репортаж келтиргенди. Карачаев шаарынын Сабили чыгармачылык үйүнө кең залына кирген терсин менен чыгарыктылды. Кабыргалага тагылган суратлардан соң да столдо Сабили кесилери коллары менен иштеген көп түрлү макеттерди көргө болду. Ал ишлени улуу адамдар да эталык болмасла деп көлүнө келдикти. Кичээ үчүклө, коккала, кошундан эсилген оюнчакла, Лайда көрмеген, билмеген затланы барысында көрге билдерге болуқты. Кемелені макетлері самолет чукла, аланы барысында бір күнге болмай, сәбиле кеслері қолларыла жиғандыларын айтады сәбиле творчества үйіні ұстазы Хубиляны Винамин. Бізіне городской округ оқойысын. Башка элден келіп та оқойла сәбиле, сүйіп оқойла. Сәбилені мапсағатты школлады алып қарасаң, күржокла жоқ норында алла. Анам алтын профориентация деп болот школда аңа бизне творческий дом творчества бек улуу болушлугу болот. Орамда да айланып турмай, сүйүп келе эле куру бир кружокко да карап калмай, псада концепцияга алып барса, концепция була саби, калай саби да болсун, кесине эркелиги барды. Кружокланы сайларга, устазланы сайларга, школда алай мадар жокту. Мында бизде алай мадар барды. Бенямин Сабилени көрмүшүнө деп салынган ишлени көргүзүп, алан үстүнөн капар айтады. Ала керчи да сейир затладыла. Өсүп келген жаш адамдардын арасында керчи да улуу фахмлары болгонла, милletimizдин халкыбызды атын айттырлыкла чыга келгени була барыбызды да кубандырадыла. Чочолан Ахмат Бердилен Расул, Карачай шаар жаңылыкла. Бунун булак Карачай тилде жаңылыклан заманы табы солду. Биздин телекомпаниянын информацион колдогунун иши 19:35 орус тилде бардырылыкты. Бүгүн халк актриса Батчалан Тамарага эскерүү каңы ачтыла. Анын үстүнөн репортажын менин коллегаларым Бусаттан азырлай турадыла. Биздин зыбыздан болук федерал жаңылыклардан соң 18:15 Карачай тилде берүүлө болуктула савгага жырында көргүзөрүкпүз. Андан соң биздин эфирибизди www.gtrk.ru сайтта да көрүүгө болуксуз. Мен эске савкалыгыз дейм, эсен түбөшөйүк.